Спорт жаңалықтары. Облыс орталығында теннис корт ашылды. Нұрсәт теннис орталығының жанынан бой көтерген нысанның салтанатты ашылу рәсімінде облыс әкімі Гүлшара Әбдіхалықова қатысты. Жазғы теннис кортының құрылысы 2018 жылы басталған болатын. Енді міне спорттық нысан салтанатты түрде пайдалануға берілді. Қазіргі таңда Нұрсәт теннис орталығында 120-ға жуық спортшы жаттығады. Жаңа корт олардың сапалы жаттығуына жақсы мүмкіндік болмақ. Қазір паралық спортпен мына халықтың 31-32 пайызы айналысып жатыр. Әлі де бізден көптеген чемпиондар шығады, олимпиада чемпиондар шығады деп ойлаймын. Енді осы теннистанда ойлаймыз, болашақта жақсы чемпиондар, спортсмендер, сонымен қатар жалпы балалардың шынығуына үлкен септігін тигізеді. Сіздерді барлықтарыңызды мерекемен құттықтаймын. Жаңа мына кешен құтты болсын. Теннис орталығының ұзындығы 90 метр, ені 45, биіктігі 11 метр. Әлемдік стандартқа сай 4 теннис корты мен үстел теннис алаңы бар. Мұнда бір мезетте 40 балаға дейін жаттығу жасай алады. Мне как ветерану спорта всегда хотелось, чтобы в нашей области были вот такие красивые корты. Мен спорт ардагері ретінде әрдайым осындай спорт нысандарының көп болғанын қалайтынмын. Біздің балаларымыз жас ұрпақ салауатты өмір сүріп, спортпен шұғылданса деймін. Міне бүгін керемет теннис кортының ашылу салтанатын өткіздік. Осындай спорт ордаларында жаттыққан жастарымыздан болашақ чемпиондар шығатыны сөзсіз. Сонымен қатар Токио олимпиадасында сыр намысын қорғайтын спортшыларымызға сәттілік тілегім келеді. Қанжығасы майланып, елге жеңіспен оралуына тілекшіміз. Жаңа теннис кортының ашылғанына жас теннисшілер де дән риза. Енді олар кең алаңда теннистің қыр-сырын жетік игеріп, шеберлігін шыңдайтын болады. Еліміздің спорты жыл сайын дамып келеді. Қызылорда облысында да спорт саласында ауқымды жұмыстар атқарылуда. Бүгін міне жаңа теннис корты ашылып, біз көршілер қуанып жатырмыз. Енді осы жерде үнемі дайындалып, өзіміздің шеберлігімізді одан әрі шыңдайтын боламыз. Егеменді еліміздің туын көтеретін әрине өркениетті ұрпақ. Ендіше сол елдігін танытатын бүгінгі жастар бізбіз. Бізге қолдау көрсетіп, осындай спорт кешін салып беріп жатқан бүкіл Қызылорда облысы спортшыларының атынан алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта мұнда облыстық, республикалық көлемде турнирлер өткізу жоспарлануда. Сондай-ақ жаңа теннис корты чемпиондар даярлауға сеп болар, спорт ордасына айналарына сенім мол. Мақсат Қарабай, Бүгінбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.